Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен тауық еті қосылған киш дайындайтын боламын, яғни тауық етінен бәліш. Бұл бәліш ерекше дәмді болып шығады. Керек заттардың барлығы видеоның астындағы описаниясында жазылған. Ал кеттік. Ең алдымен бөлме температурасындағы сары майға ұнымызды қосып, екеуін біріктіреміз. Екеуін біріктіргенде шашыраңқы бізде қамыр пайда болады. Крошку дейді ғой, солай шашыраңқы болғанға дейін екеуін біріктіреміз. Келесі айранымызға жұмыртқамызды, қантымызды және тұзымызды қосамыз. Содан кейін жарты шай қасық ас содасын қосамыз да жақсылап осыларды араластырамыз. Бір келкі болғанға дейін араластырасыздар. Бұны араластырып қойып қоямыз. Келесі жаңағы шашыраңқы қамырымызға осыны құямыз. Жұмыртқа мен жаңағы қаймақ қосылған сұйықтығымызды және екеуін біріктіріп қамыр жинайтын боламыз. Мен басында осылай қасықпен араластырып алдым. Кейін қолымның көмегімен қамыр жинайтын боламын. Артық ұн қосып керек емес. Қамырымыз осылай басында жабысып жатады. Содан кейін оны біз холодильникқа 30 минутқа салып қоямыз демалуға. Одан кейін холодильниктен шыққанда бізде қамырымыз уже жабыспайды. Келесі арасына қосатын салмамызды дайындаймыз. Май құясыздар, кішкене сұйық май, соның үстіне кішкентай төртбұрышты етіп туралған тауық етін саласыздар қызып тұрған майға. Тауық еті қызарып қуырыла бастаған кезде үстінен пиязымызды қосамыз. Пиязды да осындай кішкентай етіп турап аласыздар. Екеуін жақсылап қуырып аламыз. Пиязымыз бен тауығымыздың еті осылай қуырыла бастаған кезде үстіне дәл осылай етіп сақталып туралған саңырау құлағымызды қосамыз. Және жақсылап араластырып аласыздар. Осы кезде баяу отқа қойып қоясыздар, тұздайсыздар, қалауларыңызша бұрыштайсыздар. Араластыра отырып, енді осыларды қуырып аламыз, жақсылап қызартып, әдемілеп. Міне біздің салмамыз дайын болды. Дайын салмамызды салып аламыз бөлек ыдысқа. Салмамызды суытып қоямыз. Келесі қаймақ, жұмыртқа, сливкимізді қосып жақсылап араластырып аламыз. Бұл бізде үстіне құятын құймамыз. Бәлішіміздің үстіне құятын құймамызды осылай жақсылап араластырып аласыздар бір келкі болғанша. Енді холодильниктан демалып тұрған қамырымызды алып шығып, жайып, формаға салатын боламыз қазір. Қамырдың қалыңдығы 1 сантиметрдей болса болады. Қатты үлкен емес қылдырып осылай жайып аламыз. Сосын жайып дайын болған қамырымызды формамызға саламыз. Мендегі форманың диаметрі 24. 22 не болмаса 26 диаметрлік формаларға да жасауға болады. Формамызға міне осылай қамырымызды әдемілеп қойып шығамыз. Жан жақтарын бәрін түзетеміз қамырдың. Осылай жабыстырасыздар формаға. Міне қамырымызды түзетіп барлығын осылай қойып шықтық. Келесі үстіне суып тұрған салмамызды саламыз. Міндетті түрде суыған болсын. Ыстықтай салмаңыздар. Міне суытып салдық салмамызды. Келесі осының үстіне жаңағы дайындаған құймамызды құямыз. Құймамызды құйып болғасын алдын ала қызып тұрған 180 градустағы пеште 25 минутқа пісіріп аламыз. 25 минут, яғни пісуіне 5 минут қалғанда алып шығып, бәлішімізді үстіне ірімшігімізді сеуіп, барлық жеріне бір келкетіп, тағы да 5 минутқа салып пісіріп аласыздар. Сонда барлығы 30-35 минут пісу керек бәлішіміз. Міне біздің тауық еті қосылған бәлішіміз дайын болды. Бәліштің дәмі ерекше дәмді болып шығады. Үстіндегі ірімшігі балқып, өте бір керемет дәм береді. Сізде осы менің рецебім бойынша жасап көріп, дәмін татып көріңіз. Видео ұнаса, каналыма жазылып, лайк, коммент жазуды ұмытпаңыз. Ас болсын!